Баламалы қуат көздерін дамыту келешектің қамы. Сондықтан саланы соны технологияларға икемдеп, инвесторлар тарту жұмысын ширату керек. Бүгін Экспо қалашығындағы жасыл технологиялар мен инвестициялық жобалардың халықаралық орталығын аралаған елбасы осылай деді. Нұрсұлтан Назарбаевқа жел, күн, су және геотермалды ресурстардың әлеуеті көрсетіліп, қатты тұрмыстық қалдықтар мен биомасса полигондары орналасатын цифрлық алаңның үлгісі таныстырылды. Әріптесім Рауан Мыңбаев ретімен баяндайды. Әлем бойынша жаңартылған қуат көздерін игеру аса қымбатқа түседі. Алайда жер шарын құрып кетуден сақтау үшін көптеген мемлекеттер тәуекелге барды. Солардың бірі Қазақстан. Елордадағы жасыл технологиялар мен инвестициялық жобалардың халықаралық орталығы былтыр ашылған. Экспо қалашығындағы бұл нысанға бүгін елбасы арнайы барды. Тұңғыш президентке жасыл экономиканы дамыту және экологияны қорғау саласында қолға алынған жұмыстар баяндалды. Айта кетейік, Қазақстан ауаға тарайтын зиянды заттарды азайту жөніндегі Париж келісіміне қол қойған. Я действительно высказал в 2010 году на сессии Организации Объединенных Наций. В 2015 году мы сказали, что Казахстан будет зеленый мост. Нас поддержали. И это все активно шло. Парижское совещание было по земному шару делать. Себестоимость электроэнергии альтернативных, они высокие пока. И по гидро. И по ветровой энергии, когда он будет конкурентоспособным с углем, только тогда будет двигаться. Поэтому развитие технологий здесь очень важно. Бұл елімізде соңғы 10 жылдық ішінде қолға алынған жобалар, жел және күннен қуат алып, тұрмыстық қалдықтарды кәдеге жаратып келе жатқан кәсіпорындар жұмысы тұңғыш президентке таныстырылды. Ол үшін орталықта арнайы цифрлық алаң құрылған. Еліміздегі геотермальды ресурстардың әлеуеті мен биомасса полигондарының орналасуын да осы жерден көруге болады. Хочу показать наш первый проект, который мы реализовали в прошлом году здесь, в Карагандинской области, в городе Сарань, где мы построили 100 мегаваттную солнечную станцию, которая была запущена в январе этого года. Это мощность 100 мегаватт, которая давает электричество, производимое в сеть КЭГОК. То, что мы заключали меморандум с Карагандинской области, что мы бы хотели в следующих 3 годах построить более как 5 раз таких проектов в Карагандинской области. Вот это в Саране, это какая мощность? 100 мегаватт. Пока 100, хотят 500. Самая большая в центральной. В этом моменте мы строим в городе Агадир следующий 50 мегаватт. Будем поддерживать. Ал бұл кең байтақ жерімізде жүзеге асып жатқан тағы бір жоба. Желден қуат алуға бағытталған инвестор шетелдік компания. Алматы облысында да тіршілік нәрі судан энергия өндіру қарқынды жүріп жатыр. Каскад атты жоба шеңберінде 3 бірдей станция салынады. 4 на начальном этапе. 4 станция бастапқыда салынады. Кейін олардың саны 9-ға жетеді. Салада тепе-теңдікті сақтау үшін күн электр станциясын салу жөніндегі жобаны әзірлеп жатырмыз. Сол арқылы Нұркент қаласы мен Қорғас аймағын электр қуатымен қамтамасыз ететін боламыз. Өйткені өңір қарқынды дамып келеді. Елімізде экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз етудің және жаңартылған энергия көздерін дамытудың маңызы зор. Елбасы бүгін осылай деді. Бұл мақсатқа жету үшін тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу саласына озық технологиялар енгізіп, жаңа инвесторлар тартуға қажет. Тұңғыш президент солардың бірі исландиялық компания басшысымен кездесті. And for the last 10 years I have also been working. Исландияда үйлерді жылыту үшін 100% геотермальды энергияны қолданамыз. Соңғы 10 жыл бойы Қытаймен бірлесіп жұмыс істеп келеміз. Онда 60 қалада жобамыз жүзеге асырылды. Геотермальды энергияны пайдалану үшін мүмкіндік көп. Үй жылытудан бөлек электр қуатын да өндіре аламыз. Бұл ретте Қазақстанда өзінің артықшылығын пайдаланып, геотермальды энергияны кәдеге жаратса болады. Жобамыз ауаға тарайтын зиянды заттарды азайта алады. Елбасы жобаларды саралай келе, ілкімдестерді аяқсыз қалдырмауды тапсырды. Мақсат – жаңартылған қуат көзі көлемін арттыру. Рауан Мыңбаев, Хасен Омарқұлов, Нұржан Ықыласов, Хабар 24.